Энергия қорларын үнемдеу бүгінгі күннің аса маңызды міндеттерінің біріне айналды. Қоршаған ортаға будақ-будақ қою түтін бөлетін электр станцияларының болашағы зор деп айту қиын. Өйткені көмір және көмірсутегі табиғаттың адамзатқа тарту еткен сарқылмас байлығы емес. Сондықтан күллі әлеммен бірге қазақ елде баламалы қуат көздерін кеңінен қолдануды қарқын түрде қолға алды. Бұл ретте Қызылорда облысының да әлеуеті жоғары, яғни күн нұры мен желдің күшін барынша тұрғындар игілігіне жаратуға климаттық ерекшелігі мүмкіндік береді. Соңғы жылдары облыс көлемінде күн мен желдің энергиясын пайдаланушы елді мекендер қатары артып келеді. Әсіресе жүздеген шақырым жерге электр желісін тартуға қиналған Шалғайдағы жұрттың жанары жарқырап қалды. Елбасы жолдауында басымдық берілген бастама осылайша ауылдардың ажарын кіргізуге сеп болуда. Күн нұрынан қуат алған ауылдардың бірі Арал ауданындағы Мойнақ елді мекені. Қариялар бұл жер бір кездері қойлы ауыл болатын деп еске алады. Шопан ата тұқымы өрісін жайлаған құтты мекен тоқырау кезеңінде көп нәрседен айырылды. Әбден тозған жарық желілерде ұстағанның қолында кетті. Содан бері білте шамның сәулесіне үңіліп келіп еді туған топырақтан кіндік үзгісі келмегендер. Үкілі үміт үзілген жоқ. Бір жыл болды. Ауылда қалған 8 үй мен шағын мектеп және медициналық пункт күнмен қуаттанып отыр. Ауылымыз барлығы қуанып жатыр. Халық саны 92 адам бар. Бір жасқа дейін 5 бала бар. Соны жаңағы емдеп, несін салып, ауытауық емін сөйтіп отырамын. Озық технологиялы құрылғылар Біріккен ұлттар ұйымының жаһандық экономикалық қоры қаржысына алынып орнатылды. Қоршаған ортаға залалы жоқ күн батареялары ауа райының түрлі құбылыстарына да төзімді келеді екен. Үй ішінің берекеті келіп қалды. Себебі бұрын мотор іздеп, е болмаса шам жағып әуреленіп жатсақ, енді тіптей ғана түймені басып жіберсек, жарық етіп жарық жағылады. Өзімізге де жақсы, үй ішіне де жылу берекет. Ал Қорқыт ататындағы Қызылорда мемлекеттік университеті ғалымдары күн энергиясын пайдаланып, құрылыс материалын дайындау технологиясын өндіріске енгізбек. Күн сәулесінен бөлінген жылуды бойында жинайтын гелиоколлектор арқылы бетон бұйымдарын кептіруге арналған негізгі энергия алынады. Экологиялық таза технологиямен жасалған өнім құрылыс материалдарына қойылатын барлық талапқа сай. Физикалық, механикалық беріктігі өте жоғары. 3 және 7 тәуліктегі жұмыс нәтижелерімізді салыстырсақ, яғни камерадағы алған бетондарымыздың беріктігі қарапайым жағдайда да бірнеше есе жоғары нәтижені көрсетіп тұр. Алдағы уақытта олардың құрылымдық және қасиеттерін анықтауға дайындап жатырмыз үлгілерімізді. Мазут, газ, уголь, соларды үнемдеп біздер экологиялық таза күн энергияларын пайдаланып соларға көшуіміз керек. Бұл технологияларды пайдаланған кезде экономия электроэнергии 100% болады жазғы кезде. Қысқы және көктем кезде 50-30% болады экономия. Қызылордалық дарынды жастарда балама энергия көздерін пайдаланудың тың тәсілін табуға ынталы. Мәселен, облыс орталығындағы нөмірі 15-ші мектеп лицейінің 11-ші сынып оқушылары Олжаспен Жабаған энергия үнемдеу мақсатындағы ғылыми жоба аясында 2 жыл ізденді. Уақыт талабына орай баламалы қуат көзін табуға талпынған олар гелиоқондырғы ойлап тапты. Ғылыми жоба жылыжайларды жылы сумен қамтамасыз ете отырып, өнім көлемін арттыруға әрі биоәркеліктілікті сақтауға негізделген. Бұлар негізі мыстан жасалу керек, себебі мыс күн энергиясын жақсы өткізеді. Және бұл мыстағы су жылған кезде жылы су жоғары қарай көтеріледі. Және бірнеше айналымнан кейін ол 90 градусқа дейін жылайды. Және де бұның асты мыс қаңылтыр емес, себебі қаңылтыр ол күнді шағылдырады да оның жылуына жақсы әсерін тигізеді. 5 адамнан тұратын шағын отбасы тұрмыстық қажеттіліктер үшін суды жылытуға айына 500 кВт электр энергиясын жұмсайды екен. Біздің жоба бір жылдың 8 айында жұмыс істейді, яғни бір жылда отбасы суды жылыту үшін 4000 кВт электр энергиясын пайдаланады екен. Ал егер біздің гелиоқондырғының көмегімен біз осы суды жылытуға кеткен 4000 кВт электр энергиясын үнемдеуге мүмкіндік аламыз. Қызылордалық қос жеткіншек ғылыми бағыттағы тырнақалды туындыларын жуырда Алматы қаласында өткен Экспо 2017 көзқарас атты байқауына ұсынған еді. Дара шыққан ғылыми еңбектер қатарында сыр өрендерінікі де бар. Жеңімпаздарға Біріккен ұлттар ұйымының қаржылай гранты берілген. Главная цель для нас
Это поддержать молодые таланты. Талантты оқушылардың халықаралық жарысқа қатысуларына біздің қор атынан қолдау білдірдік. Әлемнің 11 елінің жастары қатысқан сында 70 жобаның ішінен 25-і үздік деп танылды. Олардың қатарында Олжас пен жобағанда болды. Өнертапқыш оқушыларға Біріккен Ұлттар ұйымының қаржылай гранты 150 мың теңге берілді. Олар осы қаржы есебінен өз ойларындағы жобаны іс жүзінде сынап көруге мүмкіндік алып отыр. Жаңартылған энергия көздерін пайдалану бағытында Жаңақорған ауданындағы күкірт қышқылы зауытының жанында екі жоба жүзеге асты. Алғашқысы сағатына 18,5 мегаватт энергия өндіретін энергокешен. Энергокешеннің бір ерекшелігі күкірт қышқылын өндіру бағытында бөлінетін будан электр энергиясы өндіріліп, қоршаған ортаға залалы тимейтін өндіріс орны болып саналады. Сондай-ақ дәл осы зауыт жанынан сағатына 420 киловатт электр энергиясын өндіретін күн электр станциясы іске қосылды. Общее количество панелей 1820 фотоэлементов. Мына қаздай тізілген 1820 панель сағатына 420 киловатт электр энергиясын өндіреді. Бұл толықтай Қазақстанда жасалған дүние. Күннен қуат алатын панельдер қазіргі таңда Өскемен және Астана қалаларындағы зауыттарда шығарылады. Осы жерде өндірілген энергия зауыт жанындағы жұмысшылар қалашығынан бөлек жақын маңдағы ауыл аймақтарға да беріледі. Подается. Электр қуаты шикізатының азайып бара жатқандығы әлем халқының назарын аударып отқан рас. Қойнауы қазынаға бай Сырелде бұл жаһандық бастамаға үн қосуға ниетті. Оның айғағы ретінде қуаттылығы 50 мегаватт күн электр станциясын салу қолға алынғанын айтуға болады. Жоба 2015 жылы іске қосылуы тиіс. Жаңақорған ауданында қуаттылығы 50 мегаваттық күн электр станциясы жобасын жүзеге асыру жұмыстары жүргізілуде. Бұл жобаның жүзеге асыру мерзімі 2013-15 жылдарды қамтиды. Қазіргі таңда бұл жобаны жүзеге асыру бағытында 2013 жылдың 1990 айында жаңағы проектный компания дейміз. Жаңақорған энерджи деген жауапкершілігі шектеулі серіктестік құрылды. Жарғылық капитал қалыптастырылды. Қазіргі таңда техника-экономикалық негіздеме әзірленіп аяқталды және осы жобаны жүзеге асырушы серіктестіктің бірі Самұрық-Қазына Инвест серіктестігінде келісуден өтуде. Алдағы уақытта бұл техника-экономикалық негіздеме мемлекеттік сараптамаға жолданады. Әрі қарай сонымен қатар жаңағы айтып өтейін, Жаңақорған ауданынан жаңа жер телімдерін осы жобаға қажет рәсімдеу жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Бұл жоба жалпы 2015 жылы іске қосылады деп біз күтіп отырмыз. Сарқылмас қуат көздерінен энергия өндіруге қолайлы өңірлер қатарында Қызылорда облысының да деңгейі жоғары екенін айттық. Осынау табиғаттың тамаша тартуын тиімді пайдалану тұрғысында қолға алынған бірқатар жобалар бар. Оны жүзеге асыруға шетелдік компаниялар ықылас танытуда. Жаңа технология енгізем деген инвесторларға аймақтың бизнес кеңістігінің есігі әрдайым ашық болар сөзсіз.